тагерентті жарық тудыратын құрылғына лазер деп атайды лазер деген атау жарықты мәжбірлі сәулелену арқылы күшейту дегенді білдіреді. Алғашқы лазерлер 1960 жылы құрылған қазіргі лазерлердің тепі мен өлшемдері әр түрлі болып келеді және олар үлкен көлемде шығарылады таза ауа кезінде лазер жарығының сәулесі көрінбейді оны көру үшін ауаға шаң немесе түтін сияқты бөлшектерді енгізуіміз қажет когерентті болғанына қоса лазер сәулесі төмен таралу көрсеткішіне ие осыған байланысты олар денеден үлкен қашықтықта орналасқан экранға дейін жете алады лазердің ең танымал түрі гели неонды деп аталады лазер шығаратын қызыл түсті жарық сәулесі төмен таралу көрсеткіштігіне е. шығарылған толқынның толқын ұзындығы алты бүтін -нан нанометрге тең сол себепті когерентті жарық монохроматты болып келеді және төмен таралу көрсеткішіне е.